өгейлік дегенде бірден жағымсыз нәрсені айта бастаймыз. Ақпараттың басым бөлігінде өгей әке, өгей шешеден қорлық көрген дегенді жиі естейміз. Өгейлік жағымсыз жағдай ма? Жалпы өгейлік неге көбейді? Бұл сұрақтың жауабын бүгінгі сыралғының хабарынан біле аласыздар, армысыз көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз өгей деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Облыстық ардагерлер үйінің мүшесі Манат Әлиқызы және Қазақстан Республикасының білім саласының үздігі Бақыт Әбжемелқызы Сүлейменова. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы енді өгей деген сөздің өзі бір суық сияқты, я бір кәдімгідей осы сөзді естіген кезде кез келген адам бір үркейтін сияқты көрінеді. Жалпы айтыңыздаршы, өгейлік тек жағымсыз жағдай ма? Одан кейін неге қазіргі кезде өгей балалар, өгей шеше, өгей әке деген көбейіп кетті? Екеулеріңізге ортақ сұрақ, қайсыларыңыз бастайсыздар? Сіз бастыңыз. Өгейлік деген құлаққа жағымсыз естілгенменен бізде ертеде ата-бабамыздан келе жатқан дүние. Өгей деген сөз енді тумаған бала, тумаған ата-ана деген мағынаны білдіреді. Ертеде өгейлікті қазақта егер де үйдің бір азаматы қайтыс болған жағдайда, оның әйел бала-шағасы жат елдік боп кетпес үшін, оның үлкен бауыры немесе кіші бауыры алатын болған. Соның ол қанша туысқаны болғанмен, ол кісілердің енді туған баласы емес, туған баласына қарағанда ол өгей бала болып есептелінеді. Ал келе-келе өгей баланы асыраудың тағы бір жолдары, кейбір кісілер мысалы дүниеге бала әкемеген жағдайда, олар бала асыра балады. Бұл бала да өгей бала деп аталады. Ал қазіргі таңда өгей баланы кейде бала шағасы бар болса да, жаңағы балаға ата-аналық мейірімділік қайырымдылығын көрсету үшін асыра балатын ата-аналарда бар. Бұл енді бала асыра балу сауапты іс деп қазіргі кезде қолға алып жатқан дүние. Ал енді ол өгейлікті жаман деп айтудың да болмайды. Бірақтан өгей ата-ана болудың өзінің қиындығы бар. Бұлайдан айтады ғой енді жаңағы туған ана асыраған менен, жаңағы туған балаңды асыраудың екеуінің арасында айырмашылық бар. Сенің өзіңнің туған балаңды сен жекіпте ұрсаласың, айналып та айта аласың, бірақ оған ештеме тимейді. Ал енді өгей балаңа сен қанша сөз айтатын болсаң да ойланып сөйлейсің. Өйткені оның қанша кішкене кезден алсаң да оның қаны басқа болғасын, жүрегі жаралы, нәзік болып келеді. Баланы асырап алу өте қиын. Ол баланы асырап алу үшін ол ата-ана кәдімгідей өзінің психологиялық жағдайынан өзін дайындау керек. Ол балаға жаңағы өзің туған балаң 62 мүшеңді етіп, оған кәдімгідей өзінің мейіріммен төккен баламен, ана баланың, ал ана балаға, жаңағы асырабаған балаға, өз балаңынан да артық мейірім көрсету керек. Әйтпеген жағдайда баланың жүрегін жаралап, босқа асырау керек. Манат апа, енді сіз жаңағыдай өздерінде бала жоқтан, жаңағы басқа бір өдің баласын асырап алған жағдайды айтып отырсыз, е? Енді Бақыт апа, айтыңызшы сіз, жалпы өгейлік деген кезде сіз нені бірінші жаңағы еске аласыз? Өгей деген сөздің өзі жалпы мағынасында көп адамдар әртүрлі түсініп жатады. Одан кейін не себепті қазіргі кезде көбейіп жатыр? Сіздің ойыңызша. Жадыра, бүгінгі тақырып өте ауыр тақырып. Бұл енді пенде болғаннан кейін ешкімнің басына бермес екен дейсің. Ешкім өгей шеше болғысы келмейді. Ешкім өгей әке болғысы келмейді. Ешкім өгей бала болғысы келмейді. Ол енді адамның басына берген тағдырдың тәлкегі. Мынау өгей шеше, мынау өгейлігін жасады деп отыр, айтат көзіне шұқып. Себебі ол адам өгейлігін жасады. Көрің ана балаға. Мына бала, әй ананың өгей баласы қой бұл дейді. Неге? Ол әкешесінен қорлық көргенен кейін өгейлігін жасап, ол солай қоғамға өзі өгей бала болып талынып отыр ортасына.
қазір неге көбейді өгей балалар? Себебі, мен айтар едім, әлгі қазір мақал бар ғой бізде, қызға 40 үйден тию. Қызды 40 үйден тию. Қызды 40 үйден тию бір, мен қазір айтар едім, еркекті 50 үйден тию керек. Барлық қызды кінәлеп жатады. Өгей бала қыздан туды ғой, қыз оны күлге аунап тапқан жоқ қой. Демек, ер адамға 50 үйден тиім болсын. Бәріміз ұл өсіріп, қыз өсіріп отырмыз. Ұлдарымызға айтатын, біз әй, байқап жүр, көзіңді ашып жүр, өзіңде қарындасың бар деген сияқты. Тәрбие болса, қоғамда өгей шеше де болмайды, өгей бала да болмайды жадыра. Түсінесің ба? Ал енді жаңа мана дұрыс айтып отыр. Ол алдың ба, өгейлікті жасама, жауапкершілікті жаса. Мен ылғи өзім бүйтіп ойлаймын. Енді Құдай жерге барын бермесін. Мысалы біздің Асқар Таудай Қазақстанға аты шыққан, бізді адам қылып жеткізген, мысалы бір Құдайдан кейін Қонаев атамыз. Қонаев атамыз неге бала асырап алмады? Ол кісі ұл емес, қыз емес, қызыл жүнге зар болып кеткен адам. Неге сол кісі бала асырап алмады? Ол кісінің жағдайы болмады ма? Үйінде тамақ болмады ма? Себеп ол кісі жауапкершіліктен қашты дейсіз ғой. Қорқты ма, қашты ма, жауапкершілік, қорққанда жоқ, қашқанда жоқ, мүмкін жауапкершілікті мойнына алғысы келмейді. Үлкен қызметте жүрді, командировка и так далее, енді ол түсінікті жағдай. Сонда ол ертең ол кісі өмірден өтіп кеткенге дейін, мына Қонаевтың өгей баласы деген атқа қалдырғысы келмейді артындағы ұрпақты. Түсінесің ба? Деп мен өзім солай топшылай ойлаймын. Сондықтан алған кезде өгей шеше, өгей әке аталынбау керек. Ол туғаннан артық. Жаңа манатын айтып отырғыз, өзінің туғаннан артық көру керек, сонда ғана ол өгей деп аталынбайды. Ал егерде ол өзінің өгей шешеде, өгей әкеде өзінің қылқынан, өзінің жаңағы балаға сіңірген, берген тәрбиесінен, өзінің жаңағы қылқынан өзінің өгей атанып отырады. Ол енді кез келген адам өзінің баласынан артық өгей баласын жақсы көріп кете алады деп айта аламыз ба? Мен айта аламын. Мен бір мысал айтайын. Мен кинодан көргенімді, немесе кітаптан оқығанымды айтпай ақ қояйын. Мен өзімнің өз басымда ешкімнің ол елдің бәрі біледі. Бүгін туған туысқанымыз, мен Жамбыл ауданының қызымын, бүкіл Жамбыл ауданы біледі. Менің өзімнен кейінгі туған інім 30 жасында авариядан қайтыс болады. Бір қыз бұрыл қалады, жас келін қалады. Сонда менің үлкен әпкем Майра Әбжелелқызы. Міне, көзі тірі, Құдайға шүкір, Бекен деген күйеуі бар. Сонда жаңа келінді біз бір жылдан кейін үйіне қайтардық. Үлпершекте 23 жастағы келін, қалай оны ұстап отырасың? Нәменгерлікке алмай қойды бір ілінерім менің. Сонда жаңағы Бақтияр деген ұлды менің туған әпкем асырап алып қалды. Жаңағы келіндеріңіз берді баланы? Берді. Себебі әкешесінің алдынан өтті Майра, менің апайым. Жаңағы түсіндіріп айттық. Ертең мына қыздың баға ашылу керек. Бұл осымен қарап қалмау керек. Өмір алда ғой. Баян деген қызын алып кетсін. Бірақ ол бұл еркек кіндік, бұл еркек тоқты ертең бағын байлайды. Бала неше жаста еді? 6 айлық бала. Соны айтайын деген, мына қарашы, өгейлікті жасамаған. Соны менің жаңағы апайым бақты, асырады, тіпті бар ғой, е? Омырауынан сүт шығып кетті ғой. Сонда менің апайым 39 жастағы әйел болатын. Омырауынан өзінде бала бар ма еді? Өзінің екі қызы бар болатын. Енді ол бала кәдімгідей өзінің баласындай сіңіп кетті ме? Өзінің баласындай сіңгеніңе, содан кейін жаңағы баланың ниетін қарасайшы, Бақтиярдан кейін ол Бақытжан деген ұл туады. Сонда жаңағы Бақытжаннан Бақтиярды артық көрдік қой, барлығымыз. Майраштың жаңағы тәрбиесіне қарап. Бақтапай, ол не себепті деп ойлайсыздар? Мүмкін өзіне бір қандай да бір жауапкершілік алғаннан ба? Жауапкершілік, әрине, жауапкершілік. Ана өзінің туғаннан артық көтеріп, оқытып, үйлендіріп, немерелі, шөберелі, Құдайға шүкір, баласын Алматыдағы Высшей милицейский академияны бітірді. Қазір баласы полковник, немерелі, шөберелі. Сонда ана өзінің Бақытжан деген туған ұлынан артық көріп отыр. Қазір сол үйде Бақтияр не айтты сол заң. Мен сондықтан мінекей бүкіл елдің көзінше айтқым келеді. Мінім, ешкім Майра Әбжелелқызыны мынаның Бақтиярдың өгей шешесі, немесе Бақтиярды Майра мен Бекеннің өгей баласы деп айта алмайды. Енді айта алмайды. Себебі, 6 айлығында алдыңыздар, иә? 6 айлығында. Ол бала білді ме өзінің өгей екенін? Жоқ, білген жоқ. Ол бала 8-ші класста әлгі аттестат па немене соны алған кезде бірақ білді. Онда да оның бетіне былш дегізіп айтқан жоқ. Оны әдемілеп, былай ыңғайландырып. Оған дейін қандай
текте болды. Бекен ағамыздың шыны құлып деген фамилиясымен жүре берді бала, ауылда жүре берді ол. Сон енді аттестат алатын кезде балаға... Қандай айтты жаңағыдай? Қандай сезімде болды ол бала? Мен дақ сол кезде болған жоқ, бірақ бала аса былай ауыр қабылдаған жоқ. Ауыр қабылдаған жоқ. Оның қағыл жыңырлетінде алдында құлақ қағысқып айтып, үйретіп, сен туған дайындады дейсіз. Дайындалған бала ғой, дайындалған. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Барлықтарыңызға амандық тілеймін. Қош келдіңіздер. Енді мен айтайын дегенім, өзі туған ана сады балаға, соғады. Неге? Білінбейді. Өгей ана ақырып қалса, бұрын болады. Тағы неге дейміз. Содан кейін мысалы кішкентай баланы асып алып кетіп, апайымызға сұрақ. Сонда ол өскенде міндетті ме оған әкесін білуге, анасын? Мен жауап берейін. Рахмет, өзіңізді таныстырып өтіңіз көрермен. Байланыс үзіліп кеткен сияқты, Бақтабай, жауап бере кетіңіз. Міндетті. Ол міндетті. Ол балаға кішкентай кезіне жаңағыдай кәрмелетке жетіп, жаңа біздің Бақтияр сияқты 8-ші, 9-ші класқа барған бала есіледі ғой. Осылай да осылай балам. Осылай осындай жағдайлықтан мен сені алған мысалға. Ол сені біреу тастап кеткендіктен емес. Анасымен араласып тұра ма? Араласып тұрған, тағында араласып тұрады. Енді бір қандай да бір келеңсіз жағдайлар орын алған кезде, мен бәрібір сендердің өгей балаларымын деген сияқты әңгіме айтыла ма? Айтылмайды. Себебі оның әкесі мен шешесі төніп отыр ана балаға. Бақтиярымызға төніп отырды. Бүкіл туған туысқанымыз. Ал өздерінің туған балаларының ара қатынасы қандай ол балаға деген? Ол кісі жаңа Бақтиярды тек Бақытжанды өзінен кейінгі көзқарастары бір-біріне оны тепкіле береді, потому что көкесі ғой. Бақтиярдың айтқаны заң. Көке де анау шырылдап тұрады. Екі үлкен қыз бар, олардың бәрі Бақтиярды тыңдайды. Солай деп жаңағы менің әпкем Майрап Желелқызы солай деп қойған. Бақтиярдың айтқаны заң, Бақтиярдікі дұрыс. Себебі Бақтиярды солай тәрбиелеген ол. Түсіндіңіз ба? Мектепте де тәуір оқыды, сондай жақсы бала. Жаңағы оқуын оқып, бәрін бітіріп, жаңағы қызмет. Енді мына айтып жатады ғой, не болғанда да бала болсын, жаңа айтып жатамыз ғой, кеше келін туралы жаңағы хабар болды. Құдай адалдығын берсін. Баланың адалдығын берсін. Бала қай уақытта адал болады? Егер де әкесі мен шешесінің адал еңбегін көріп тұрса, адал болады. Түсіндіңіз бе? Бақтабай, енді көрерменнің сұрағына жауап бере кетейікші. Жаңағыдай айтып жатады. Өзінің туған анасы баласын соқса, ол білінбейді. Білінбейді. Ал өгей баланы соқса, бірден оны біз жарияға жар салып, жаңағыдай қоғамда бір пікірталасқа түсіп жатады. Ол дұрыс емес. Неге дұрыс? Ол мысалы өгей болсын, оны жаман болсын деп ұрмайды ғой. Мысалы өз баламызды жаман болсын деп құйрығынан салып қамаймыз ғой. Сол сияқты ол ана байқұс, ана оны өгей демейді ғой. Түсіндің ба? Сол балам дұрыс жолға түссін, бұзық болмасын деп мысалы құйрығынан салып қамаймыз ғой. Бақтабай, рахмет, сөзіңіз аузыңызда, бұған әлі ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырып бойынша менің бір сауалым бар еді. Тыңдап отырмыз. Мына өгей әке, өгей шеше деп жатамыз ғой. Оның бәрі бір жақсы бола бермейді, оның ішінде де бір талама болып тұрады. Енді сол олардың, сол жалындардың ішіндегі қорлығынан қайтып құтқарамыз осы балаларды. Көрермен. Сауал болып тұр. Бұл сіздің басыңызда болған жағдай ма, жоқ әлде сіз жаңағыдай естігеніңізді немесе бір туысыңыздың жағдайын айтып отырсыз ба? Құдай сақтасын, менің басымда ондай жағдай орын алған жоқ, болған жоқ. Енді тыңдап жатырмыз, әлеуметтік желіден көріп жатырмыз, қазір сондайды көбейтін болдық қой. Құдай сақтасын, енді басқа түспесін. Түсінікті, өзіңіз таныстыра өтіңіз. Мен Сарқан Тауданынан хабарластырмын, есімім Ақмарал. Рахмет сізге, алғыс білдіреміз өзіңіздің ойыңызды білдіріп жатқаныңызға. Енді Манат апа, айтыңызшы, жалпы көрерменіміз айтып жатыр, жаңағы әлеуметтік желіден көріп жатырмыз. Бір кітап оқысақ та, жаңағы газет журнал оқысақ та, бірден жағымсыз. Өгей әкесі осылай жасапты, өгей шешесі жаңағы сабапты, немесе қорлық көрсеткен, тамақ бермей қойған деген сияқты, мейірімсіздік танытқан деп жатады. Жалпы не себепті осындай дүниелер қазір жаңағы көбейіп кетті? Енді былай айтады ғой, баланың анасы тапқан ана емес, баққан ана дейді.
тапкан қазіргі біздің заманымызда кейбірі жаңа қыздарымыз тауып көшеде де көрінген жерге тастап кетіп жатқандар бар. Жетімдер үйінен алып, оны асырап, жеткізіп, оған мейірім берген ана. Бірақтан енді бес саусақ бірде емес қой. Жаңа мен сіздерге айтып кеттім, бала асырау кезде бірінші бала асырайтын атана өзінің психологиясын қарау керек. Мен бала асырауға дайымым ба? Жалпы, Манатапа, өгейлік деген кезде біз нені ең бірінші негізге алуымыз керек? Сол атана өзінің мейірімін бер алмайтын болса, өзіне сенімсіз болса алмау керек. Оны алғаннан кейін жаңағы өзінің емізбеген балаға мейірімін ана бере алмаған жағдайда ол өгейлік көрсетеді. Аха, енді Манатапа, сіз жаңағыдай толық қанды отбасында болып жатқан, жаңағы балалар жоқ дүниені айтып отырсыз. Енді қазіргі қоғамда бізде ажырасу деген көбейіп кетті, иә? Ажырасудың кесірінен ажырасатта басқа жаңағы ер азаматқа тұрмысқа шығады, не болмаса басқа әйел алады деген сияқты. Осындай кезде мысалы ортадағы бала қалай болады, не болады, өгейлік деген біз жаңа осы жаққа бұрылсақ кішкене. Бізде осындай кезде ертеде ата-бабаларымыз оны сыртқа жібермей үшін жаңағыдай алып қаған ғой. Ал қазіргі кезде енді заң бойынша ол бала анасымен болады. Анасы тұрмысқа шыққан жағдайда ол әке өгейлігін білдіреді ғой. Бәрібірдесіз ғой. Оның тегі емес, оның қаны емес. Бәрібір ол кішкене одан кейін ол жаңағы еркек балаға тәрбие бергісі кеп те бір кішкене балаға кішкене кейде қатты сөйлеуге де келе болады ғой. Қатты сөйлеген дауысы қаттырақ шыққан жағдайда онда анасы сен менің балама қатты сөйлеп қойдың дейді. Жаңағы ерлі зайыптылардың өзінің арасында алауыздық туады. Содан бала бараттан мынау менің өгей болғасын әкем өгейлігін жасап жатыр. Содан балада да кек пайда болады да. Өгей бала, өгей әке деген жік осыдан пайда болады. Аха, жалпы енді бақыт апай айтып отырғанымыз, ол өздеріңіздің туыстарыңыз, иә, асырап алған. Туған інінің баласы мысалы. Ал енді қаншама осылай ажырасып қосылғандар бар, иә? Бұл жерде кім кінәлі деп ойлайсыздар? Осындай өгей балалардың көбеюіне, немесе өгей әкелердің, өгей шешелердің көбеюіне. Ол өгейлердің көбеюіне қазіргі біріншіден біздің тәрбиеміз. Кейде тәрбие жағынан әсіресе осы 80-ші жылдарды ата-аналардан көп естейтінбіз. Қыздарына мысалы тұрмысқа шығарда, сен ата-енеңмен бірге тұрма, бөлек шық дегенде сол кезде қайта қазіргі жастар енді бірге тұру керек дегенді айтып жатыр. Біріншіден тәрбие айтып барған жеріңде балдай батып әлгі судай сың деп жатады ғой. Екіншіден қазіргі мына біздің заманымыз, қазіргі кезде мынау неше түрлі ойынның түрлері көбейіп кетті ғой. Азаматтар осы ойынға кіріп кетеді дағын семья жағдайы қалат жайына. Бала шағаға қарамайды. Одан кейін ішімдік әсер етеді. Осы ойын құмарлық, ішімдік теріс жолға түсудің салдарынан соның барлығы ажырасуға алып келеді, ажырасудың түбі жаңағы өгейлікке алып келеді деп отырсыз ғой. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Өзгенің баласын бауырына басу көптің тәуекелі жете бермейтінін түсінуге болады. Себебі, бөтен баланы қамқорлыққа алып, тәрбиелеп, азамат ету оңай шаруа емес. Оған үлкен жауапкершілік қажет. Тағдырдың салғанымен өгей әке анамен тұрып жатқан балалар бар. Қоғамда өгей шеше, өгей әке десе, ойымызға бірден өктемдігін жүргізетін қатыгез адам көз алдымызға елестейді. Алайда көпке топырақ шашудың қажеті жоқ. Өзгенің баласына оң қабақ танытатын жандар бар. Сендер менің өміріме күн секілді шуағын шашып, жылуын сыйладыңдар. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, әйелдердің 30, ер адамдардың 70%-ке жуығы екінші рет отбасын құрады. Мұндай жағдайда көптеген қиындық баламен тікелей байланысты. Дегенмен, бөтен баланы туғандай жақсы көретін кездер болады. Бастапқыда отбасының жаңа мүшесіне үйрене алмауы әбден мүмкін. Бірақ уақыт өте келе, жақынырақ сырласып, ата-аналық мейірімін танытса, туғанның орнын басар аяулы адам болары анық. Нағыз кісілігі жетіп тұрған адам өгей бола алмасы белгілі. Ардақты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғының бүгінгі тақырыбы өгей деп аталады. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді сюжеттен байқағанымыздай
өгей шеше болсын, өгей әке болсын, балаға мейірімділік танытса, ол өз туғандай болады деп жатыр. Жалпы осы, бірақ бәрі бірде бір өгей шешеден, бір өгей әкеден мейірімділік көрмейтін балалар бар ғой. Бұның себебі неде? Мүмкін бұл тәрбиеден деп ойлайсыздар ма? Жо, енді ол өгей әкеден, өгей шешеден жаңағы өгейлік көретін жағдайда, бұл жағдайда жаңағы атана кішкене дұрыс, бірінші жағдайда дұрыс мейірім беріп, балаға көңіл бөлмегеніне болады. Екінші жағдайда баланың жаңағы бізде қазақтарда оны кішкентай кезінен асырасы да көрші көлең деген бар, ағайын тус деген бар, балаға келе-келе айтып қоятын жағдайлар болады. Ол әке шешесінен естіген жоқ үйлігі. Сен содан кейін сырттан естіп жатыр. Оның үстіне бір көршіде айтып отса, өзімен ойнап жүрген балалар естісе, ол балалар сен өгейсің, сенің әке шешең жоқ деген. Содан ол баланың ішінде психологиясы өзгереді. Үйдегі жаңа ата-анасы оған тіпті дұрыс мейіріммен қараса да, мыналардың әрбір сөзі оған тікендей қадалады. Сөйтеді өзінің өгейлігін ата-анаға деген өгейлігін жасап, ананың әрбір сөзіне кері жауап береді. Кері осыдан барады да жүг ашыла бастайды. Оған орта да әсер етеді, жаңағы ата-ананың кейбір ата-аналар бар, енді бес саусақ бір дейміз қой, кейбір ата-аналар бар, қанша өзі мейірім төгем десе де, мейірім төгемей оған жылы қабақ танытамайтын да аталар бар. Бұндай кезде не істеуіміз керек? Енді ондай кезде егерде атана өзі дайын болмаса, ол баланы асырап алып қажеті жоқ. Енді ондай балаға мейірімсіздік көрсетпеген жағдайда ол баланың өмірі бұзылады ғой. Енді манатапа асырап алуымыз керек деп жатырмыз, бірақ ажырасқан екі адам бір-біріне қосылса, ана баласын өзінің үйіне тастап кету керек пе? Мен мына өгей әкеден міндетті түрде қорлық көреді ау деп сақтану керек пе алдын ала? Жоғалде мен осы тақырыпты бір романға татитын бір әңгімен айтып берейін, ол екі ақ минутта мен сыйғызып айтып берейін. Вообще бір көркем фильмменен немесе бір екі томдық романның әңгімесі бол. Бір жас қыз, міне тура ол болған оқиға, ол адам да қазір тірі, ол біздің жақын араласып жүрген жолдасымыз. Шешесі 20 жасында бұл қызды, ұлды туады, аты Олжабай. Тұрмысқа шықпай. Тұрмысқа шықпай. Жаңағы 50 үйден киім көрмеген еркек бала жасап кеткен, қысқасы қызды алдап кеткен. Некесіз туды десе. Некесіз туған бала ғой, Олжабай деген. Бұның туған ағасы, жаңағы қыздың туған ағасы, мен ағасында бала болмайды. Содан ағасы айтады: "Әй қызым, қарындасым, сен мына баланы маған бер. Аты жөнін, фамилиясын бәрін мен жазып аламын, сен бағың мүмкін ашылар енді." дейді, асырап алады. Содан жаңағы ағасы мен жеңгесі қарсы болады. Жоқ, мен жаспын, өзім туам, анау мұна бізде әлі бала болады деген сияқты әңгімен айтады ғой енді. Содан ұзын сөздің қысқасы жаңағы сенің сұрағыңа бұл жауап. Көрдің ба, ол нағыз өгіз әке менен нағыз өгей шешенің қылқын жасайды жаңа балаға. Балаға көрмегенді көрсетеді, киім әпермейді. Әкесі де сондай істеме, өзі міне асырап алған әкесі мен шешесі жасап отыр. Асырап алған әкесі мен шешесі жаңағы дайын еместігін айтайын. Шешесі әйелі қарсы болды ғой, анау қарындасының көңіліне қарап баға ашылсын деп тасырап алып балады. Сонымен бала қысқасы көрмегенді көріп, даже айтады ғой, кейін сол маған әңгімесін айтқанда айтты ғой, қыстың күні дейді мектепке, бастауыш мектепте оқып жүрген аяғыма калош, 42-ші размер калошты басына шүпірек тығып, аяқ жағына шүпірек тығып, жаңағы аяқ мектепке барам дейді, мектепке ұрлап киіп барам дейді, калошты бермейді сонда дейді. Не деген қорлық? Сонымен қысқасын айтқанда сондай қорлықты көреді бұл, әбден көреді. Содан бастауыш мектепті сол ауылдан бітіретті, 5-ші класстан бастап басқа мектепке ауысады, басқа ауылдың мектебіне ауыстырып жібереді. Мен мектеп жоқ, ол ауыл жаққа барса ол ауылда интернат болады. Бұл байқұс интернатты оқиды, шешесін білмейді, шешесін айтпаған аналар. Соңын жаңағы манат айтпақшы, жаңағы біздің тырнақшаның ішінде жақсы тілеушілер бар ғой, жақсы тілек тілеушілер, солар бұның құлағына сыбырлайды: "Әй, сенің шешең осы ауылда тұрады, сен тауып кеткен шешең" дейді әлгі балаға, әлгі 5-ші класс оқитын бала. Ана жақтан әбден қорлықты көрген бала өзі интернатта оқып жатыр, жаңағы сенбі жексенбі күні жаңағы шешесіне барғысы келеді ғой бала.
барса чешесі бетіп айтты баласына. Ойбай, аулақ жүр менен, мен күйгі тимеген, бала таппағамын деп тидім мынаған. Мына жерде, мұныр 5-6 баланы топ тастайды, ана байқыс жаңа келіншек. Өзінің жағдайын ойлап тұр ғой. Өзінің жағдайын ойлап тұр, көрдің ба? Сонменен, о бала жаңағы сонда айтады, сол ауылдан дейді, интернаттан сен жұма күні ана үйге барам дейді. Үйге барсам жаңағы өй шешем жақтырмайды дейді, сен жексенбіге кегеніме дейді. Сонменен ит қорлықты көреді, фамилия жаңаға әкесі мен шешесінікі. Сонымен бұл байқыс 8-ші класты бітіріп, бітіргеннен кейін мына бізде шұбар деген шұмырда бір техникумға кеп түсіп, ол жерде себебі стипендия болды дейді, ол жерде тамақ болды дейді. Соны оқып бітіріп, содан кейін өз күнін өзгерді демек солай. Одан қысқасы сонда дейді, не әкем жаңа асырап алған, не шешем, сен қайда кетіп баратсың? Не істеп жүрсің деп іздемеді деді ғой азаматтар. Бақтапай, ол баланың қазіргі тағдыры қандай екен, жарнамадан кейін білейікші. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біздің экраннан ауыспаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын 100 адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде бүгінгі тақырымыз өгей деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Бақтапай, қазір сол баланың жағдайы қалай? Сонымен жаңағы техникумды бітіріп бұл Алматыға барады. Ол кезде рекеттің заманы дейді. Жұмыс жоқ. Максим Горький паркында Алматыда бұл рекет болып жүреді ғой. Сонда артымнан жаңағы асырабаған әке шешем дейді. Қайдасың деп іздеп келмеді дейді. Сонымен қысқасы бұл сөйтіп рекет болып жүргенде бір орыстың әйелі бұны қолына кіргізіп алады. Сонменен жаңағы үйленген сияқты болып жаңағы өзіне үлкен екен. Содан кейін жаңағы әйел бұл жігіттен бала таба алмайды. Содан кейін бір күн айтыпты. Олжас деп айтыпты. Олжас, мен сені бағыңды байламайын, мен сені үйлендірейін деп әлгі орыстың әйелі айдаладағы бұны үйлендіреді. Ұзын сөздің қысқасы, бұл үйленіп, үйлі баранды болып, құрылыста жұмыс жасап, әлгі біздің қазіргі әлгі современный тілмен айтқанда крутой жігіт болады. Крутой жігіт жағдай жақсы, өз жағдайын өзі жасап, Алматыдан квартира алып, бала шағасын асырап сөйтеді. Күндердің күнінде бұл әке шешесін енді жағдай келген кезде іздеп келеді ғой. Әке шешесі келсе, жаңағы асырап алған әке шешесі шоқиып отыр дейді екеуі. Жарайды, қалым біледі жағдайын көмектесіп, не сұраса соның көмегін жасап, адам енді өзінің азаматтық парызы ғой бала ретінде. Бірақ ешқандай жылу танытпады дейді. Келдің, кеттің, іштеңке еткен жоқ дейді. Ұзын сөздің қысқасы, кейін бұл кісілердің жаңағы жігіттің әке шешесі қайтыс болғанда, жаңағы туған туысқандар уже жаңағындай жағдайы бар, жақсы болған кезде, конечно, тауып алған. Содан кейін әке шешең қайтыс болды депті, барып, как положено, жаңағы дәстүрімен, салтымен әке шешесін көмет. Содан кейін енді туған шешесі бар ғой. Бұл жа үлкен азамат болып, өзіне өзі жетіп, жаңағы ақшалы, жағдайы бар, қызметкер болған кезде, бұны шешесі де тауып алады.
шешесі қайсы болғанда да жаңағы барлық жағдайын жасап, бұл, соны мен сұрайым ғой, олжас сен жаңағы, олжабай сен шешен қайсы болғанда топырақ салуға бардың ғой, сонда жыладың ба сен? Жылай алмадым деді ғой, өзіміз тура неменерге зорлағандай болса да. Енді анасынан мейірімді ештеңкен көрмеді. Не аналардан көрмеген. Енді сонда мен жадыр айтайын дегенім. Қараш енді. Сонда қалай енді сондай ата-аналарды жаңа өгей деп айтпайсың. Өздерінің қылқынан, өздерінің жаңағы істерінен, өзінің жаңағы балаға деген қарым-қатынасынан өгейлікті өзіне өзі таңып тұр ғой. Өзі өгей шеше, өзі әке. Өгей әке болып отыр. Оны ешкім сен өгейсің деп тұрған жоқ. Енді Бақыт апай, бұл кезде жаңағы ер мен әйелдің тәрбиесіздігінен болып тұр ғой, иә? Жалпы психологтар айтады екен, адамның қандай тұлға болып қалыптасуы бала күнгі өмірімен тікелей байланысты дейді. Сонда бұл жерде жаңағы екі адамның тәрбие көрмегендігі, тәрбиесіздігі сол баланы өздері асырап алып отырып, өгейлік танытқаны. Одан кейін қара, жаңағы әйелдің асырап алған әйелдің ол өзіне емес, даже күйеуін сыйламай тұр ғой. Көрдің ба? Ол енді ол Құдайдың екеуіне басына салғаны, бала Құдай бермей тұр. Әй, күйеуім алам деп тұр, қарындасымның баласын асырайық, адам болайық деп, соған мейірімін салса, мүмкін ол әйел бала көтеріп кетермет, кім біледі? Енді Бақыт апай, айтыңыздаршы, Манат апай, жалпы барлығын біз әйел адамға байланысты дейміз, иә? Бұл жерде де әйел адамға байланысты болып отыр. Да, осы жерде егер де жаңағы әйел адам мейірімділік танытса, ол әкесі де жақсы көріп кетуі мүмкін. Жалпы қыз ұлтты тәрбиелейді дейді қазақ, иә? Жалпы өгейлік көрсету осы әйелден бе? Қалай ойлайсыздар? Көп жағдайда. Көп жағдайда әйелден. Дұрыс айтасыз. Өйткені әйел үйдегі тәрбие беретінде, үйде болатында жаңағы жағдайда мысалыға әйел алғысы келмейді. Анау өзінің қарындасының баласы, өзінің туысқаны болып тұрса да, оған әйел үйде келген кезде ол еркек неге жек көріп кетті? Ол жақсы көреді ғой өзінің қарындасының баласын. Үйге келгенде мынау жаңа, мынау сүйтті, ананы бүлдірді, менің тілімді алмайды, менің айтқанымды істемейді. Бұл көргенсіз, тәрбиесіз, бұның тегі жоқ, тексіз деп, ана күйеуінің құлағына құя бергеннен кейін ол азаматта шынында бұл бала осы тексіз болғандықтан осындай тәрбиесі деп. Бәр жағдайда бәрі әйелге байланысты. Әйел оны өзі мейірімін көрсетіп тәрбиелесе, жаңағы азаматына мақтаса, бұл жақсы бала болып өсіп келе жатыр, мына біздің баламыз деп бауырына басса, азамат та мейірімін салып, ол да менің балам дейді. Барлығы бір тәрбиеге келіп тірелгендей болды, иә? Ал жалпы айтыңыздаршы, сондай деген өгей деген нәрседі өздері тілеп тұрған, алаң көрдің ба? Өздеріне сол сөзді айтқызып тұр. Көрдің ба? Ол жерде көрші көлеңі бар, туған туысқаны бар. Сен өгейлігін жасап отырсың қарағым деп айтқан шығар ана келіншекке деп мен ойлаймын. Енді Бақыт апай, қалай қарасақ та өзінің туған анасынан мейірімділік көрмеген, өгей әкешесінен мейірімділік көрмеген балаға бір Алла көмектесті деген мысалы, өзі тұжырымға келеміз ғой, иә? Жалпы өз аяғынан тік тұрып, иә? Дәл қазір бір сюжет көріп алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударсаңыздар. Өгейлік құлаққа түрпідей тиетіні рас, бірақ қоғамда бар құбылыс. Өгей әке мен өгей ананың жан түршігерлік әрекеттерін ақпарат құралдарынан жиі естейміз. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің мәліметіне сәйкес, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың 919 дерегі тіркелген екен. Осындай жайттардан кейін қайтсең де туғаныңдай болмайды деген еріксіз ойға қаласың. Тіпті туған баласына қатыгездік танытатын тас жүрек ата-аналар да жоқ емес. Өзінің қаны мен жанынан жаралған баласына емірене алмаса, сырттан келгенге қайдан жылулық берсін? Қысым мен қорлықтан көз ашпаған жеткіншектің жан дүниесіндегі аласапыранды кім түсінеді? Бұл жағдайға кім кінәлі? Жауапкершіліксіз әке ме, көке ғана ма? Хабарымызды одан әрі жалғастырса, ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз өгей деп аталады. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында сіздер үшін жазулы отыр. Жалпы айтыңыздаршы, мына сюжеттен көргенде, жауапкершілік кімде болу керек? Екеуінде де ғой. Әкесінде де, шешесінде де. Жаңа мен басында айтып кеттім ғой. Мысалы, сол Қонаев атамыз. Білім жетпеді ма? Неге? Неге асырап алмады баланы? Сол жауапкершілік, понимаешь? Түсінесің ба? Ертең ол бала қандай атаққа қалтырады ол кісіні? Артынан жаман сөз лестірте ме? Көрдің ба? Ең бастысы жауапкершілік. Оған дайын болмасаң, сен адамның алдында да, Құдайдың алдында да
жауапсың ғой. Ол тағдыр ғой, ол бір адамның тағдыры. Жаңағы Олжабайды айта беремін ғой, соны Олжабайға кейін айтамын ғой, сонда айтады ғой маған. Бақыт дейді, адамның басы Алланың добы деген рас екен. Басымды анда да соқты мұны, туғаннан бақытсыз боп тудым ба деп ойлаушы едім дейді. Енді әкесі туған бала. Бағым бар екен дейді ма? Бағым бар екен дейді. Бақты адам өзі жасайды екен дейді. Бірақ әке-шешем өгейлік танытса да, адамшылығымды, азаматтығымды танытып, сол кісінің фамилиясын алып жүр. Жаңағы Олжабайдың балалары сол кісінің фамилиясын алып жүр. Сонда ол кісінің, одын еде жатқан сол кісінің әруағы риза ғой мынаған. Көрдің ба? Жаңа Олжабайдың балаларының бәрінің фамилиясында басқа фамилия жоқ. Енді Манат апа, айтыңызшы, жалпы сіз жаңа айтып кеттіңіз, иә, жауапкершілік жаңағы осындайдың барлық келеңсіз жайттардың жаңағы түбінде әйел адам тұрады деп, иә. Жалпы өгей ана болсын, өгей әке болсын, өгей бала болсын, өгейлігін бәрібір де көрсете ме? Түптің түбінде жақсы қарады дейік. Енді соның өзінде жақсы қарағанда да көрсетпейтін де жағдай бар, көрсететін де жағдай бар. Оның өзі жаңағы тәрбиеленіп отырған баланың санасына да байланысты ғой. Адамның баласының, бір үйдің баласының бес баласы болса, бес баланың қасиеттері бес түрлі. Олардың адамгершіліктері де, мейірімді болуы да бес түрлі ғой. Ол бір үйдің баласы болса да, бір беден ала да құла да туады дегендей. Ол жаңағы баланың өзіне де байланысты. Оны бағана да айтып кеттім ғой, ана тапқан ана емес, баққан ана деп. Жаңағы бәр мейірімін беріп, қамқорлығын көрсетіп, өсіріп, жеткізіп, үйіп отырған атанасын, егер баланың санасы болса, мені жеткізді, осындай дәрежеге жеткізді, маған ешқандай қиын көрсетпей, мен енді осы кісілердің алдында азаматтық борышымды атқарып, бұл кісілердің өтеуім керек деп өзінің мойнына алатын да адам бар. Ал енді сонша жақсы тәрбие берген жағдайдың өзінде, ой, бұлар менің туған атанам емес деп, сол жаңағы өзін алыстатып ұстап, оның бәрі жаңағы өгей баланың сана сезіміне байланысты. Манат апа, рахмет, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыздар ма? Сіздердің сұралғы бағдарламаңызды көріп отырмын. Саламатсыз ба? Саламатсыздар, Манат апа, бақыт апа, саламатсыздар, қалдарыңыз қалай? Сіз саламатсыз. Рахмет. Ана, менің де бір жай өзімнің көрші подружканың осындай оқиғаға байланысты бала асырап алғандығы туралы айтып берейін қысқаша. Қысқада нұсқа айтсаңыз. Қатиса, деген бір көршім болған, сол қызды асырап алып, қайнысының қызын асырап алған ғой. Маған айтқанда ол қазір қайтыс болып кетті, ол қызы қазір бақытты, жақсы өмір сүріп жатыр. Сонда ол айтады, қыз асырағанын білмейді ғой енді. Мен кешкі жақын жатқанда құшақтаса маған ұнамайды. Бұлай итеріп жүретінмін деп. Соны шамамен бір күні күтім өлшіңдеп келесім, құдыққа түсіп кеткен бұл қыз деп айтады жаңағы. Артына анандай құдыққа түсіп кеткен ғой суы. Сөзімшінен содан шығарып алып, содан аман есен, жақсы бағады. Жақсы өсіріп адам үйленбей тұрғанда, үйленейін деп жатқанда қайтыс болып кетті мамасы. Бірақ жаңағы аналық, бұл жердегі айтпағам, ананың ана болу, үйленбеген адамның ана болу деңгейі аса болмайды. Шын туған анадай. Құшақтасы мен, ол бала болғының түнде құшақтайды ғой, мен оны қолым итеріп тастаймын дейді. Құшақтаған ұнамайды деп. Аналық инстинкт ояну керек дейсіз ғой, баланы асырап алғаннан бұрын. Балаға деген сын, шынайы сезім, еміреніп оны құшақтап сүйе білу керек қой, жүрегімен. Ал оның бала оны білмей құшақтағансын, ана өзінде жоқ аналық сезім. Сонда мен түнде баланы қолын алып тастаймын дейді, маған ұнамайды оны құшақтаған. Рахмет, өзіңізді таныстыра кетіңізші көрермен. Мен екі апайды біледі, Дариға деген. Сәлеметсіздер. Талдықорған қаласынан ғой, иә? Талдықорған қаласы 4-ші микрорайон, Даудалиева Дариға. Рахмет сізге. Ойыңызбен бөліскеніңізге. Сапа Шапайдың келісің ғой, Сапа Шапайдың келісің. Көрерменіңіз тіпті мекен жайына дейін айтып берді бізге. Жалпы енді өзім дегенде өгіз күшін аямайды ғой, иә. Жалпы қанша өгей әке деп жатырмыз, өгей ана, өгей шеше деп жатырмыз. Бірақ осындай кезде жаңағы өз баласын өгейден жаңағы қызғана ма, мысалы өзімнің балама жетпей қала ма, бұл жерде бір қорқыныш бола ма, жоқ әлде қызғаншақтық бола ма? Қалай ойлайсыздар?
қызғаныш? Қызғаныш болғанда енді өзің балаң деген жаңағы 62 тамырыңды ейдіріп, емізген балаға оған деген ананың мейірімі ерекше болады дейсі ғой. Ерекше болады, сіз... анау екеуі бөліктеніп тұрады ғой кішкене. Иә, сонда біз неге сол балаға мейірімділік танытпаймыз? Неге таныта алмаймыз ба? Оған танытып жатса да кішкене... Танытатын адамдар да бар. Неге танытып, екеуін ерекше, керісінше өгей баланы қолдайтын да бар. Ол жаңағы атана... Әртүрлі жағдай дейсіздер ғой, иә? Жағдай әртүрлі. Иә. Өйткені ол атана өзі біліп тұрғаннан кейін өзің балаң әлгі бие туған құлынын тепсе әлгі тепкен анасы тепкен құлын ешқандай нетпе жазым болмайды деп жатады ғой. Сол сияқты өзінің анасы ұрса да соқса да білінбейді ғой. Сондықтан бірінші өгей балаға қарай мейірімін шашып тұрса, онда ешқандай таласта тартыста болмас еді. Ешқандай өгейлік мәселесі туындамайды деп отырсыз ғой. Енді Бақыт апай айтыңызшы, жалпы еркектің қатыгез болуы неден деп ойлайсыз? Олар сонда бала күнінде қандай да бір қатыгездік, қиындық көргендіктен бе? Мысалы, біреудің баласын өзі қабылдай алмайды, иә, көбінесе жаңағы әйел адам қабылдап жақсы көріп кетуі мүмкін шығар. Олай емес. Вообще еркек деген халық өте нәзік халық. Мына әйелдің басына түскен дүниені қандай қиыншылық болсын, еркек көтере алмайды оны. Ол баяғыдан еркек деген былай байқап қарасаң өте нәзік, жүректері де нәзік, өте әлгі орысша айтқанда слабый тип народ қой бұлар, халық қой сонда еркек деген. Содан кейін еркектің жүректің нәзіктігін айтайын мен саған. Вообще ең бірінші қызбен жігіт жүргенде бірінші мен сені жақсы көремін деп еркек айтады ғой. Анау жақсы көріп тұрса да әйел айтпайды өзінше болып бірдеңке. Өте нәзік халық. Ол қатыгездік неге оны жаңағы не үші еді соған өмір талқат етеді. Ол қатыгез болып туған жоқ. Ол қатыгез болып туған оны өмір солай. Жаңағы ол жаңағы сен сон баласын неге ол ұрады дегенге келтірейін деп тұрсың ғой. Ол туған баласында өз әкесі ұруы мүмкін. Ананың қылқынан. Қылғынан, баланың қылғынан табады ғой бала. Ол өгей әкесі де баласын ұруы мүмкін. Егер де жаңа сарқандықтан бір адам жаңағы қоңырау шалды ғой, неге осы өгей балаларын ұрып жаңағы WhatsApp-қа демедір? Әлеуметтік желіге салып жатады деп. Ол себебі орысша айтқанда бельмо на глазу. Ол бала өгей деп елдің бар соған қарап қалған. Ол өз баласын тоқпақтап, туған баласын өлтіріп, сойып жатсын, оны ешкім әлеуметтік желіге салмайды. Ол өзінің баласы. Ол өзінің баласы, оның басын тоқпақтап, басын жарып жатсын. Ананы аңдып тұрады. Оны аңдып тұрады, соны милицияға бергісі келіп тұрады, соныкі көрініп тұрады. Әлгі жаңағындай не үшеді соны, құдай ау, қазақшасы. Бақыт апай, демек сіздің айтпағыңыз ол жаман болсын деп ұрмайды. Жаман болсын деп ешқайсысы да ұрмайды. Тіпті өгей әке де өгей баласын жаман болсын деп. Біздің хабарымыздың қабылдап алды ғой. Ол психологиялық дайындықта болсын, дайындықта болсын. Ол алдыма баланы оны жаман болсын демейді. Жаман болсын деп ол еркектің несіне де байланысты ғой. Психологияға қараңыздаршы, ер адамдар қызғаншақ келеді. Ол жаңағы әйелінің өткен өмірі ғой ол бала. Бәрібір қызғанып тұрады. Біздің хабарымыздың аяқталуына 2 минуттай уақыт қалды. Қысқа да нұсқа қорытындыласақ. Өздеріңізден бір ауыз сөзден қайсыларыңыз бастайсыздар? Жалпы көріп отырған халыққа, жалпы қазақ еліне айтарымыз, мынау жаңағы қазақтың барлық әрбір сөзінің астарында көп мағына бар. Қызды қырық үйден тыю, ұл балаға тәлім тәрбие беру. Егер біздің ұлымыз да қызымыз да тәрбиелі болса, көргенді болса, мейірімді қайырымды болса, бұндай жаңағы өгей балалар зардап шекпейтке еді, балалар жетімдер үйі болмас еді, қарттар үйде болмас еді. Сондықтан осы балалар өсіп келе жатқан ұрпақтарымызға дұрыс тәрбие бере берейік, мейірімділікке, қайырымдылыққа, имандылыққа үйретейік, үлкенді сыйлау, кішіге құрмет дегенді білетіндей азамат қып өсірейік. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, хабарымыз аяқталайын деп қалды, бірақ сонда да қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Қысқа да нұсқа, біздің хабарымыздың аяқталуына 1 минут қалды. Сіздерге не өгейлік деген ол ешқандай не жоқ қой. Ол өз әкесінен, өз шешесінен артық болмаса кем де болмайды. Рахмет көрермен. Бақыт апай, бір ауыз сөзбен қысқа да нұсқа, біздің хабарымыздың аяқталуына
өгей балада болмасын, өгей әке-шешеде болмасыншы. Егер бола қалған жағдайда, оны менің басыма берген Алланың тәлкегі тағдыр деп түсінуге. Болған жағдайда қатыгез болмасын деп айтқымыз келеді. Бүгін сіздерге алғыс білдіремін студиямызға келгендеріңізге. Ардақ тағайын, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.